7-20-25 ипотекалық несиелендіру бағдарламасы 2029 жылға дейін жалғасады. Бұл туралы Ұлттық банктің өкілдері мәлімдеді. 1 қазаннан бастап 4-90-ға лимит бөлінді. Алайда сұранысы көп бағдарламаның межелі лимиті бірден толған. Өтінім беру ережесі қандай, бағдарламада өзгеріс бар ма? Тілші материалында. Санжар Төлеубеков 7-20-25 бағдарламасына өтінім бергенін айтады. Алайда сайт істен шыққан айтуынша бағдарлама талабына толық сәйкес келеді. Ресми жұмысы бар, жасы 21-ден асқан, әрі басында ешқандай пәтер жоқ. Конкурсқа қатысуға менің жасымда және де басқа да былай айтқанда басында қандай да бір имущество жоқ, жаңағыдай жұмысым бар, бірақ соның өзінде мен осы бағдарламаға қатыса алмадым. Тіркелу мәселесі мен шешілгеннің өзінде сайтта қандай да бір ақаулар болды, бірақ мен таныстарымнан көрдім осы бағдарламаға қатысып жатқан. Сайттың істен шығуын мамандар сұраныстың көптігімен байланыстырады. Алайда бағдарламада ешқандай шектеу жоқ екенін айтады. Іліге алмаған адам келесі кезеңге қайтадан өтініш бере алады. Ал өтінімдер қалай қаралады? Банктер өтініштерді өздері қабылдайды. Соларды өздері рәсімдейді, жаңағы кім өтеді, кім өтпейді, өздерінің несі бойынша қарайды, скоринг жүйелері бойынша. Содан кейін одан кейін өткендеріне олар 7-20-25 бойынша кредит береді. Одан кейін біз бағдарламаның операторы ретінде осы банк берген кредит сатып аламыз. Яғни сол банкке ол ақшаны қайтарып береміз де кредитті өзімізге аламыз. Бағдарламамен 2018 жылдан бері 70 мыңнан астам адамға, яғни 946 миллиард теңгеге 7% 25 жылға дейін ипотекалық несие берілген. Алғашқы жарна үйдің бағасының 20% құрайды. Бағдарлама 5 жыл бойы жұмыс істеп келеді. Бұл бағдарлама бойынша тек қана алғашқы нарықтан пәтер алу мүмкіндігі бар. Максималды берілетін пәтердің құны 25 миллионнан аспау тиісті ол. Енді Астана, Алматы, Шымкент қалалар үшін, басқа өңірлер үшін 20 миллион, 15 миллион деп төмен түсе береді. Қазір елімізде 7 банк ипотекалық несие береді. Әр банктің өтінім қабылдауы ішкі ережесіне сай жүргізіледі. Кейбір банк өтінімді онлайн, енді бірі қағаз жүзінде қабылдайды. Биыл бір мезетте 13 мың адам онлайн өтініш берген. Айда Ахметбек, Сұңқарбек Қайсин, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.